Қара қасқыр. Авторы Кәдірбек Сегізбай. Күздің соңын ала түскен қар көп жаталмайтын сыңай байқатып, айналасы бірер аптаның ішінде ойдым-ойдым беріп, ала шабырлана бастаған тұста дауылдатып қара боран тұрды да, арты үскіріктетіп келіп қарға ұласты. О баста қиыршықтанып түскен қар жел басылған кезде торғай бастанып, бір күн бір түн тынбай жауған. Күні кеше ғана өлері шақта күш алыса алмай тұрған қос маусымның өзара тіресі, соңғы қалың қармен бір жола шешіліп, кәрі құда өзінің түбегейлік келгенін танытқан сияқты. Қалың қара шеңгелмен ну болып өскен шидің ортасын ойып орналасқан ферма орталығының он шақты үйде қалың қарға омбылап, бір сүп Бұған дейін ну болып біткен шидің арасынан күнделікті нәпақасын айырып білетін сиыр атаулы үй маңынан ұзай алмай, шарбақ қоршаулардың ішінде үйілі тұрған көк пішенге көздерін сатып, ұзай алмай қалыпты. Өңшең дәмелі-дәмелі жүйрік мінген 5-6 жігіт ауылдан ертелетіп шығып, күн батысқа қарай бет алған. Бірекеуінің қолында мылтық. Қалғандары тақымға шоқпар басып, сойыл сүйреткен. Түстері суық, жүрістері суыт. Есік пен төрдей шаптар мінген топтың алдындағы қапсағы айденелі қараның қаусырма қара тұлыбынан ақтазының сүйір тұмсығы көрінеді. Алдына баламын кестіргендей ерг отырғыз балыпты. Әне, анау төбешіктің арғы жағына апарып жығыпты жылқыны. Мүмкін, жемтікке қайтадан оралғандай болса, әр қайсымыз әр тұсынан келгеніміз жөн болар деген ол, қасындағы серіктеріне мойын бұрып, сонан соң көзге түскен бетте оқ жетер жерге жеткізбей, тайқы жөнелгендей болса, бәріміз бірдей тырағайлатып қуа жөнелмей, қара тажалдың соңынан бір екеуміз ғана түсейік. Басқаларыңа аттарды босқа болдыртпаған жөн. Мүмкін кезектесіп қуалауға тура келер. Қасқырлар қанша тоқ, жерде көбік қар қалың болғанымен, оларда оңайлықпен жеткізе қоймыз. Тек тау жаққа бет алдырмай, алдың кес-кестерсіңдер. Оның байламына басшылық ұсқан басқалары бөрік тымақтарының бауларын шарта байласып, аттарынан түсіп айылдарын тартқан. Қағарлы қару асынған екеуі мылтықтарын оқтап, басқалары шоқпар сойылдарын оңтайласып дегендей, осы қазір олы жыңғыр майдан немесе сүргінді қуғын қараласардай шағын ғана қам жасаған 5-6 аңшы қолдың саласындай болып төбешікті кеңінен қоршай ораяңмен қозғалып кеткен. Ердің қасына алдың екі аяғын тіреп қаз дейіп отырған ақтазы да өзінің бір сынға түсер шағы туғанын сезгендей жан жағын көзімен тінтеді. Бір түп шеңгелдің түбінен марқада яқ қоян ұта жөніліп еді, ақтазы аттың үстінен секіріп кете жаздаған. Тек иесінің «тыныш отырлашын» деген бұйрығынан кейін ғана «апырау, тек кежбер қойдығау» дегендей ақырын қыңсылап наразылық білдірді. «Табаның қышып отырса, өнеріңді қоянның көкесіндей бөрлерді оғанда көрсетерсің» деп көбірледі иесі. Сарман төбешіктің арғы жағына қанша баспалап қараса да, арамға бұйырған торбиенің жемтігінің жанында дәненгенің жоғына көзі жеткен. Ол бір күрсініқ бойып, жан жағына қарады. Сақалына қонған ұлпағарды көтер алмай, шоқ-шоқ болып иіліп қалған ши түбірлері ғана ақ бұраланып көрінеді. Ол аяңдап, жұнттай семіздігімен көптен бер көңілін тойдырып, көзін қуандырып жүрген соғымының жемтігіне жақын кеткен. «Амандық болса, қазың сере шығып, аузымды майға толтырарсың» деп жүрген торбиенің «Амалғайсы, осылай болдық» дегендей жартылай мұжылған басынан күрек түстер ақсияды. Сарман күрсініп салған. Алдында отырған ақтазы да өзінің малдарының қалдығын танығандай қыңсылады. Сол кезде басқаншылар да жиналған. «Занталақтар бұлманға қайтып жоламаған екен-ау» деді тракторист Алқанбай, қос мылтығын қайтадан мойынылып жатып. «Жануардың өзі де майдан жүр алмайтындай ақ семіріп еді. Амал бар ма?
Қорадан бекірақ шығарған екенсің. Сәлім де торбиенің ұшыраған күйіне әлі сен алмағандай өкініш білдірді. Бұйырмайын деп тұр ғой. Жылқылармен бірге жайылып, қарға ұнасын деп, кеше осы ақшам мен екінтінің арасында қорадан шығара қойып едім. Көрмейсіңдер ме? Ауылдың дәл іргесінде жайратып салғанын. Өзім досы қаратажал ұшырасып қалдым екен деген күдікпен үйден ертақ шығып едім. Қаратажал бастаған төрт қасқырдың қанталапайының үстінен үстім қой деп, сарман торыны жыққан күн ауыздарыңнан ақмай ағызармын деп жүрген достарына мұңын шаққанда үйіммен тіл қатқан. Жә, ұрыста тұрыс жоқ дегенде иә, торының қартасы мен қазысын аузымыздан жырып кеткен жырындыны бүгін ала алмасақ, сірә дала алмаспыз. Тоқ қасқырлар ұзай қойған жоқ. Осы қалың шидің бір жерінде қазір бауырларын қарға төсіп ұйқы соғып жатыр. Лашын ізге түспес пе екен деген тағы біреуі. Таңертеңнен бері жауған қардың соңы ізді жасырып үлгірген екен. Бізге бөрілердің жатқан жерін тауып берсе, арғы жағын өзіміз көрер едік. Оны да байқайық. Қане, ізде, ізде. Ізге түс деді сарманда ақ тазыны жерге түсіріп. Бірақ лашын торбиенің басын арбиып жатқан қабырға сүйектерін ескеді де, маған не істедейсің дегендей қыңсылап иесіне қарай берген. Өй, қасқырды ізде деймін. Өй, топас неме. Бұл шіркін әлі бұйрығымыздың мәнісін түсіне алмай тұрған шығар. Қалада мал күндескен ит. Ізде. Ізге түс дегеніңді қайдан білсін деген алқан бай жымиып. Сарман бірер ай бұрын осы лашында қаладағы бір досынан қалап сұрағандай ғып, оның үстіне қарғы бау деп мол сиз япат беріп жүріп, ауылға келген соң, қара тажалдың ақ берісін алып келдім жігіттер. Тек қан сонарда қызығын көрсетемін деп көпінген. Білгенде яқ, қара қасқырда жемін шұрып, суын жылытып беріп байлап отырған сарманның соғымын, дәл сол қансонор болатын күні жайратып кетіп, қасқыр аулау үшін оқ шылдамдатқан болатын. Қызық көрсетеді деген лашынның иіс тартып, ізгеспек түгілі, істеген танауын көтере жалтақтап, шаптармен иесіне қарай берген мінезін сарман жуып шайған болды. Бұл жазғанды кім аңға салып шығып тәрбиеледі дейсің. Оның үстіне қасқырлар бұл жерден кеткелі, түсіп қалған қалың қар олардың ізін ғана емес, иісінде басып қалған шығар. Кел лашын, келе ғой деп, ол ердің алдыңғы қасын алақанымен қағып-қағып болып еді. Тазылып етіп, жыл орнына оңай жайғасып алды. Солдаттар бөрілер жатады-ау деген өзен жағасындағы қалың қара шеңгелге қарай бет алған. Сарман да бұрын ит жүгіртіп, құс салып, аң қағып көрмеген пенде болса да, аңшылардан еміс-еміс естіген қағидаларын айтып біледі. Мұндайда дабырламай жүрудің қажеттігін серіктеріне сан мәрте ескертсе де, бұрын соңды аң қағуды кәсіп қылмаған, әншейін демалыс күндерінде қара тажалды сылтау қып бой жазуға шыққан өңшең қызық құмар жігіттер аттарын сипай қамшылап, кеу-кеу әңгімелерін тоқтатпаған. Не болғанда да осы топтың бүгінгі бүй дауыстары өзім қой дегендей, ақ тазысын құшақтаған қалпы басқалардан таяқ тастан малда келе жатқан сарман, бір қырында дөңкі ұйық балып бара жатқан қоян жон майға қарап тұра қалған. Ол маяның түбінен әрі қарай қалың шиге жосылып кірген шұбырындызды көрген еді. Бұлар ойлағанындай ақ төрт қасқыр маяның іргесінің көбейіп тұрды. Осы жаңағы сәтте ғана бұлардың дүбірін, даңғыр-даңғыр дауыстарын естіп, жылыстап кеткен сыңай. Қап, дабырламаңдар дедім ғой. Әлгінде кеткен сияқты. Сарман қабағын кіржейді. Әй, дабырласақ та дабырламасақ та сарман қашан келер екен деп қара тажал тосып жатады деп пе едің? Не болса да ізіне түсейік енді. Алқанбай төрелік айтты. Алқанбай, онда екеуміз ізге түсейік. Өзіңге мұзға та қойған жоқ. Кешелі берілінген шарбымыз қасқырды қойып қоянды көтермес. Демек олар арғы жағаға әзір өте алмайды. Соңдарынан қуғын түскенін сезсақ, күш қуаттарының мол кезінде бірден беттерін тауға қарай бұрар. Сондықтан қалған төртеуінде шашырай шеп құрып,
Osman da tosundur. Әйте бір қанды бастарын жазыққа қарай бұра берсеңдерші. Оқ жетер жерге келтірсе, алдымен нысанаға қараны байларсыңдыр. Сарманның осы нұсқауынан кейін тосқауылда қалуға тиісті төрт жігіт бытырап бөліне бастаған. Басшылары оларға аттарын көп болдыртпай, тың ұстау керектігін тағы бір ықтияттады. Қасқырлар бұлардың дауыстарынан үркіп қашқанға ұқсамайды. Кей жерлердің ұлпағарына, тондарының шаң тозаңын қағып, сілкігендей еркін аунап қуынапты. Төртеуі көбіне қаздай тізіліп, бірінің соңынан бірі жүріп отырыпты. Демек, бұл безіне қашқан аңның сорап емес. Онда бүйтіп аңды біз басып жүрмей, қатар, құлаштай сермереді. Аңға ғуды міндетін алған қос салтатты, қалың шенгел, шейден шығып, жайдақтың қомдау төбешіктеріне дүнген кезде, қыстың қысқа күні де түске тармасып болған. Көкбек, Баялыш, Көтібос сияқты бұйра-бұйра болып біткен қомның өзіне ғана тән өсімдіктері де ұлпағарға бастарын иіп тұнжырай қалыпты. Күн көзі сәл жылынса, қара оты таусылмас құм төбелердің күнгей беткейлері мал жүдетпейтін жері ғой шіркін. Содан ғой, айналаның аңдарының көбінің құмарасына келіп паналайтыны деп ойлаған Сарман, лашын дөлеңдетіп, тоқтыдай қояндар мен сидам сирақ еліктер қашқан кезде, қараның тобына әптен өшіккен соң ба, ол басқа жүгірген аң ұшқан құсқа тәпті назар салғысы келмеген. Әне кетті деп Алқанбай иығындағы мылтығын жұлып алып, көздер көздеместе таңқ еткізді де, астындағы шаңыт қараға тақымды қысық балған. Жібер үйтіңді, алдың алып әлдейлей бермей. Үш қар басқан мен әлі аң қағып, дәнігіп көрмеген тазы да, өзім бүгін мәпеліп тек кәкілі жаттағанын әптен түсінгендей, малтық дауыс естілісімен ақ, жылы тұлыптың ішінен лап етіп жерге секіріп түсті де, алдарында екетегі далбырлап, құйым перен шауып бара жатқан Алқанбайдың соңынан салды.